Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы тыныс алу гигиенасы, тыныс жолдарының аурулары. Сабағымыздың мақсаты тыныс алу жүйесінің аурулары және алдын алу шаралары туралы теориялық білім беру. Тыныс алу гигиенасының ережелерімен таныстырып, оларды үнемі пайдалану қажеттілігін, ережелердің адам өміріндегі маңызын білуге мүмкіндік жасау. Сабағымызда қарастырылатын мәселелер: тыныс алудың дамуына дене еңбегінің әсері, тыныс алу жүйесінің аурулары және алдын алу шаралары, тыныс алу жүйесінің гигиеналық талаптары. Тыныс алу мүшелерінің дамуына дене еңбегінің әсері және спорттың әсері өте зор. Мысалы, өкпенің тіршілік сыйымдылығы қарапайым адамдарда 3,5 литр болса, штангистерде 4 литр. Ал қайықшыларда 5,5 литр. Тыныс алу жиілігі спортшыларда минутына 6-8 рет болса, ал спортпен жаттықпағандарда 14-20 рет. Спортпен шұғылданған адамдардың тынысы терең болады. Бұл ағзаның үнемді қызмет етуінің белгісі. Терең дем шығарғанда олардың сыртқа айдалған ауасының құрамында көмірқышқыл газы 2 есе көп болады. Тыныс алу мүшелерін жаттықтыру, шынықтыру арқылы адамдар тыныс алу мүшелерінің ауруына қарсы тұру қабілетін арттырады. Тыныс алу мүшелерінің ауруларының барлығы, яғни ауа арқылы таралады және тез жұғатын аурулар болады. Бұл аурулар негізінен яғни мүшелерде пайда болуына байланысты 3 топқа топтастырады. Мысалы, мұрын қуысында пайда болуына байланысты сасық тұмау, гайморит сияқты. Ал көмей, кеңірдек, бронхларда пайда болуына байланысты бронхит, ларингит сияқты. Ал өкпеде пайда болуына байланысты өкпе рагы, туберкулез деп жіктеледі топтастырып. Жалпы бұл тыныс алу мүшелерінің ауруларының пайда болу себептері атмосфералық өндірістік шаң-тозаңдар, газ, түтіннің әсерлері, сонымен бірге зауыт, фабрикалар мен шахталардың қалдықтарынан көтерілген шаңдардың, яғни тыныс жолдарын бітеп тастауынан әр түрлі тыныс жолдарының ауруларына себеп болады. Мәселені туберкулез, тұмау сияқты аурулардың пайда болуына. Сонымен бірге тыныс алу мүшелерінің ауруларына себеп болатын ол темекі. Темекінің түтіні өте улы зат, никотиннің бар екен білеміз біз. Темекінің түтінінде күніне 20 тал, мысалы, күніне 20 тал темекі тартқан адам 90 миллиграмм шамасында никотинді жұтады екен. Никотин тыныс алу жолдарының шырышты қабығын тітіркендіреді, сонымен қатар қан тамырларын тарылтады. Шырышты қабық тітіркеніп, қабынғаннан кейін микробтар емін-еркін өтеді. Соның салдарынан, мысалы, әртүрлі суық тию ауруларынан, мысалы, темекі тартатын адамдар жиі шалдығып отырады. Никотиннің әсерінен, яғни өкпе обырына да шалдығады. Әртүрлі тыныс жолдарының ауруларына өкпе рагы, бронхит, бронхиалды астма, ларингит, туберкулез, гайморит жатады. Гайморит негізінен мұрынның екі жағында орналасқан гаймар қуысының қабынуы. Бұны ағылшынның тәнтанушысы гаймар ашқан. Сондықтан осы кісінің атымен бұл аурудың аты гайморит деп аталған. Гайморит негізі қоздырғыштары, олар инфекциялар мен бактериялар болып келеді. Індет мұрын қуысы және қан арқылы гаймар қуысына түсіп, оны зақымдайды. Гайморит кезінде адам қатты әлсіреп, иммундық жүйесі төмендейді. Егер ауруды дер кезінде емдемесе, мұрындағы ірің миға барып, менингитке айналуы мүмкін. Сондықтан бірден емделу қажет. Жедел түрімен ауырса гайморитің, ол кезде температура жоғарылайды, мұрыннан түсі жасыл сары сұйықтық аға бастайды, науқастың тамаққа тәбеті болмайды. Ал созылмалы түрімен ауыратын адамдарда дене қызуы көтерілмейді, тез шаршайды, тек иіс сезу қабілеттері төмендейді және жұмысқа қабілеті төмендейді. Бұны негізінен емдеу жолдары хирургиялық жолмен
емдейді және әртүрлі иммундық жүйелерді көтеру арқылы емделуге болады. Келесі астма. Клиникалық белгілері астма негізінен астма ұстаған кезде өкпенің шырышты қабықшасы ісініп, ауа тамырдың түтікшелері бітейді, тыныс тарылады, науқас булығып, сырылдап демалады, беті көгеріп, күре тамырлары білеулене бастайды. Бұл аурумен ауырған кезде бірден дәрігерге қаралу қажет. Бұның белгілері баяу басталады және ұзақ созылмалы ауру. Келесі ол туберкулез, құрт ауруы немесе көксау деп татайды. Бұл адам мен жануарларда болатын созылмалы ауру. Туберкулездің қоздырғыштарын ең алғаш рет немістің микробиологы Хог ашқан 1882 жылы. Сондықтан бұны Хог таяқшалары деп татайды. Бұның микробтарын сонымен бірге туберкулездің түрлері ашық және жабық түрге бөлінеді. Ашық түрімен ауыратындардың олардың, яғни қақырықтарында туберкулез таяқшалары болады. Сондықтан бұл түрімен ауыратын адамдар өте қауіпті. Бұны оқшаулап барып емдейді. Жабық түрімен ауыратын адамдардың қақырықтарында туберкулез таяқшалары болмайды, бірақ дерт асқынған кезде бұл да жұғады. Бұл туберкулезбен ауырған адамдардың дене температурасы 37.5 және 38 градусқа дейін көтеріледі. Бұл көбінесе, яғни өкпені зақымдайды. Келесі өкпе обырымен ауыратындарды, яғни ауыратындардың 97% темекі тартушылар. Себебі темекіні ұзақ уақыт тартқандарда бірінші жара пайда болады, әр жанын обырға айналады. Өкпенің қатерлі ісігінің пайда болуына сыртқы ортаның, яғни әртүрлі зауыттардың, фабрикалардың физикалық химиялық канцерген заттарымен ластанған ауамен тыныстаған кезде және темекі тартқан кезде осы аурудың пайда болуы себептері осыдан. Бұл аурумен көбінесе ер адамдар және әйел адамдарға қарағанда ер адамдар көп ауырады. Бұл дертпен алғашқы шалдыққан кезде алғашқы белгілері адам демалған кезде кеуде тұсы шаншиды және ентігеді, дене қызуы үнем көтеріледі және тез бірден жүдеп кетеді. Бұндай ауруларды негізінен хирургиялық операциямен және химиялық терапия әдісімен емдейді. Осы тыныс жолдарының ауруларын емдеу үшін және осы тыныс жолдарының ауруларын болдырмау үшін негізгі гигиеналық талаптарды ұстанған жөн. Гигиеналық талаптар, яғни таза, ауасы таза бөлмеде ұйықтау, бөлмелерді үнемі желдетіп отыру, және серуендерге шығып отыру, және мұрынды үнемі шайып отыру, сонымен бірге денені қыспайтын, мақтадан жасалған, жүннен жасалған киімдерді киюіміз қажет. Және ол дене қозғалысына, қимыл қозғалысқа кедергі келтірмеуі қажет. Және сонымен бірге баланың дұрыс отыруын қадағалауымыз қажет. Бүкір үйіп, кеудесін үстелдің немесе партаның шетіне тақап отырған кезде тыныс мүшелерінің қызметі төмендейді. Осындай гигиеналық талаптарды сақтамағанның әсерінен әртүрлі тыныс жолдарының ауруына әкеліп соқтырады. Бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Үй тапсырмасы, екі тапсырма, яғни бірінші проблемалық жағдаятты талдау. Қазақстанда медициналық сараптамалардың қорытындысына сүйенсек, Қызылорда облысы туберкулез ауруынан бірінші орында тұр. Бұл көрсеткішті азайтуға бола ма? Болса, қандай жолдармен? Яғни осы проблеманы сен қалай шешер едің? Сол жөнінде тапсырма. Екінші тапсырма шығармашылық жұмыс. Бұл суретте көрсетілген ларингит ауруына медициналық зерттеу жүргізесіздер. Яғни бұл аурудың белгілері, пайда болу салдары, оны қалай емдеуге болады, бұл аурудың қалай алдын алуға болады, осы жөнінде дайындайсыздар. Осымен сабағымыз тәмәм. Қош, сау болыңыздар.